Алыпта, батырда, көсемде, шешенде анадан туады. Ананың жағдайы жақсы, көңілі тоқ болса, ұрпақта бақытты болмақ. Осы ұстанымды жоғары бағалайтын Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев, елдің дамуына елеулі үлес қосқан ардақты әжелер мен ханымдарды, көпбалалы ұл-қыздарды, спорт, өнер және қоғамның өзге де сан салаларында жетістікке жеткен абыройлы аналарды шақырып, мерекемен құттықтады. Көпбалалы аналарды да құрметтеді. Ерекше форматта өткен кездесуде шай үстінде еркін әңгімелесіп, пікірлерін тыңдады. Әсерлі жүдесуде Токио Олимпиадасының қола жүлдегері әлем чемпионы Сәкен Бибосыновтың анасы Мұхаббат Құдайбергенова 2016 жылы Ақтөбе қаласында әскери бөлімге террорлық шабуыл барысында ерлікпен қаза тапқан батыр ұл Сапар Досболдың анасы Жұлдыз Құдабаева және өзге де аналар қатысып ойлары мен ұсыныстарын айтты. Көпшілікке тракторшы қыз ретінде танылған жетісайлық Арайлым Құрашбек жастарға қолдау көрсету, еңбекті өндірісті насихаттау жөнінде сөз қозғады. Көпбалалы ана Гүлбаршын Бекетова Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы Түркістан облыстық аналар кеңесінің Төрайма Дүсенгүл Жамболова қоғамдағы қыз-келіншектердің рөлі, ұрпақ тәрбиесі, руханият саласына қатысты ұсыныстарын жеткізді. Құстар сайрап, барлық адамзатқа жан бітірген керемет бір көктемнің мерекесі қарсаңында біздің азаматтарымыз, ел билеп отқан азаматтарымыз, аналардың көңілін аулау үшін, мына біздерге көңіл сыйлау үшін бізді жинап отыр. Аналардың артынан мың алғыс айтқым келеді сіздерге. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзіндеулерінде жаңа Қазақстан идеясын жүзеге асыру бағытындағы тапсырмасында ел дамуының алғы шарты ұрпақ тәрбиесінде екендігінде бас айтты. Мемлекетіміздің дамуы сіздердің ұрпақ тәрбиелеу ісіндегі көрегенділіктеріңізге байланысты екенін айтқан өңір басшысы аналарға құрмет көрсетті. 100% семьяда ананың жауапкершілігі айтты. Оқу да баланың тәрбиесі де оның үй шаруасы да бәрі жаңа қарым-қатынас балдардың жаңағы спортқа баруы, басқа жұмысқа бару, бәрі анаға байланысты. Осы өңірдің менталитеті солай, мен соны басқа өңірлерде де солай шығар, бірақ бұл жерде 100% сондай. Бәрі анаға байланысты. Соның бәрін үлгеретін аналар, сол ананың берген тәрбиесі, сол ананың берген жаңағы қасиеттері бүкіл өмірде сол қалады. Жалпы кездесуге қатысқан ардақты аналар мен арулар Түркістанның қысқа уақытта түрленіп, әдемі шаһарға айналғанына таңданыстарын жасырмай, өңірді көркейтіп жатқан ел азаматтарына алғыстарын білдірді. Жүздесуде мәнді әрі мағыналы ойлар, жылы әзілдер, ұрпақ тәрбиесі, ана мен баланың дамуы, ел бірлігін сақтау және өзге де тақырыпта ойлар қозғалды. Демографиялық өсімі Түркістан өңірінде елдің әлеуетін көтеру бағытындағы жұмыстар жалғасады. Түркістан облысынан Ернұр Бөбеев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.